Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hürmet cemaat ve sizlerimin İmam An-Nevavi'nin rahimahullah Allah Teala rahmına bölesin. 40 hadis attığın bir gün ötüp jatırmız. Gelgen hadisimizden rettik sana 19. An Ebil Abbas, Abdillah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Rivayet Abul Abbas, Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Allah oğan da herkesine de razı olsun. Qal, kuntu khalfa nabiyyi sallallahu aleyhi ve sellem yevma. Bulay deyip, ben bir günü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin artında mingesik bile jatır edim. Faqala li ya gulam, inni uallimuka kalimat. Bana etti deyip, ey balakay, мен саған бірнеше сөз үйретейін деп айтты. Ихфаз иллаха яхфазка. Әрдайым Алла Тағаланың есіңнен шығарма, Алла да сені сақтайды. Ихфаз иллаха таджидху туджахак. Әрдайым Алланың есіңде сақта, Алла сенімен бірге болады. Иза саалта фасал илля. Бір нәрсе сұрайтын болсаң, Алладан сұра. وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ. Жәрдем сұрасаң, тек Алладан сұра. وَعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَنْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنْفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكْ. Және мына нәрсені біліп қой. Бүкіл үммет, бүкіл адамзат баласы, бүкіл адамдар, саған бір жерге жиналып, саған бір пайдамызды тигіземіз десе, тек Алла Тағаланың жазғандай ғана пайда тигізе алады. وَإِنْ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَنْ يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ تَعَالَىٰ عَلَيْكَ. Сонымен қатар, барша адамзат бір жерге жиналып, саған зарар тигіземіз деп бекінсе, тек Алла Тағаланың жазғандай ғана зарар тигізе алады. Руфиғатил ақлам ва жаффатис сухуф. Қаламдар көтерілді, парақтар кеуіп кетті. Раваху Тирмизи. Хадистер еткен имам Тирмизи рахимахулла, Алла Тағала имам Тирмизиді рахымына бөлесін. Он қала хадисун хасанун сахих. Елеп айтқан екен имам Тирмизи рахимахулла, бұл хадистің үкімі хасан сахих деп айтқан екен. وفي روايه غير الترمذي رحمه الله ترمذيден басқа хадис имамдарымыз бұландай риwayat келтірген пайғамбарымыздан айтқандығын احفظ الله تجده امامك. Алланың жадынан шығарма, Алланы алдыңда көресің, яғни Алла сенімен бірге болады. تعرف الى الله في الرخاء يعرفك في الشده. Еркін берекетті уақытта Алламен таныс, Алла сені қиыншылықта танысын. Алланы сол кезде таны. Басыңа қиыншылық кезде Алла сені неғысын? Танысын. وَعْلَمْ أَنَّمَا أَخْطَأَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُصِيبَكَ. Және мына нәрсені біліп қой. Сенің басыңа келмеген нәрсе саған келуі тиіс емес еді. Сенің басыңа келмеген нәрсе, яғни сені айналып өткен, сені қателескен нәрсе сенің басыңа келмеу керек еді бастан. وما أصابك لم يكن ليخطئك. Ал басыңа келген нәрсе сенен басқаға өтуі мүмкін емес еді. Саған жазылған нәрсе. وعلم أن النصر مع الصبر. Және мына нәрсені біліп қой, жәрдем әрдайым сабырлықпен бірге болады. وأن الفرج مع الكرب. Міндетті түрде таршылықтың артынан не болады? Ашылу болады. وَأَنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Қиыншылықпен бірге жеңілдік қатар жүреді. Бұл хадис кейбір ғалымдарымыздың айтуы бойынша ислам дініне, шариғатқа қатысты мәселелердің бәрін қамтыған хадис. Біздің бүкіл имамдарымыздың ақида деп жүріп айтып жүргені, том-том кітап жазып жүргені,
барлығын пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам осы хадистің ішіне сыйғыза білген. Бүкіл шариғатыңды түгел, ішінде ақидаң бар, не бар? Фиқхың бар, одан кейін ақлағың бар, барлығын пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам осы қысқа нұсқа хадистің ішіне қылған сыйғыза білген. Шынымен ақ, ақида түптеп келген кезде жаныңды алатын Алла екендігін білу. Жанды берген Алла екендігін білу. Пайда тигізетін тек Алла екендігін білу. Зарар тисе Алла зарар тигізген. Басыңа келген қиыншылық Алланың жазуымен болған нәрсе. Басыңа келген қуанышты дәл солай Алланың жазуымен келген нәрсе. Адам соған иман кетіру керек. Бүкіл біздің жаңағы имамдарымыздың, ғалымдарымыздың, ғұламаларымыздың айтқан сөздерінің барлығы осы хадистің несінде аясында жүреді, осы хадистің маңайында жүреді. Айналып. Енді хадис негізінде білесіздер, рауи Абдулла ибн Аббас радиаллаху анхума. Бұл кісі пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның ғалым сахабаларының біреуі, ең атақты. Сахабалар әртүрлі. Біреулер батыр болған, біреулер шаруа болған, біреулер деңгейлер әртүрлі. Бұл кісі ғалым сахабалардың бірі радиаллаху анху. Бұл кісі пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның әкесімен көкесі болып жатқан бізімен. Әкесінің несі бауыры. Көкесі Аббастың баласы. Аббас деген несі болған? Көкесі болған. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бір риуаят бойынша 10 көкесі болған. Әкесімен бір туған. Әкелері бір, шешелері бөлек болғанмен, бірақ әкесімен бір туғандардың саны 10 шақты болған. Олардың ішінен мұсылман болғандары не? Санаулы. Осы Аббас, Хамза, Алидің әкесі. Абу Талиб болмаған мұсылман. Хамза мен Аббас қана. Бұлардың барлығы кімнің балалары? Абдул-Мутталибтің балалары. Абдул-Мутталибтің балалары. Одан не тараған? 10 тараған. Ең кіші кенжесі кім? Абдулла болған. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның әкесі. Осы Аббастың жанұясында пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам хижреттен бұрын 5 жыл бұрын осы бала дүниеге келген. Осы сахаба радиаллаху анху дүниеге келген. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам өзі барып атын өзі қойған. Абдулла деп. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам дүниеге өткенде бұл кісінің жасы бар болған 14-15 жаста болған. Шамамен. Иә, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам дүниеге өткенде бұл кісінің бар болған жасы 14-15 болған. Бірақ сахабалардың ішінде ең зерек сахабалардың біреуі болған. Және пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам тек осы кісіге ғана не қылған? Үлкен дұғасын жасаған. Ей Аллахым, бұны дінде факих қыл. Яғни дінді терең түсінетін ғалым ет. Және Құранның тәфсірін үйрет, тәуилін үйрет, мағынасын үйрет деп дұға қылған. Шынымен де ол сонда не болған? Үлкен ғалым сахабалардың біреуі болған. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам ерекше көңіл бөлген, дәріс берген, шариғат үйреткен. Жасы кішкентай болып қалғанмен білімде дәрежесі өте үлкен болған. Бұл кісі таңдамайтын болған. Шиір десең, шиір сөйлейтін болған. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бұрынғы жахилия дәуірінде оқылған өлеңдер, шиір деп отқан өлең ақындардың. Яғни араб тілінде өте жақсы меңгерген. Арабтардың тарихында өте жақсы білген, фиқхты жақсы білген, хадисіңді жақсы білген, тәфсіріңді білген, кез келген саланы алып жүре беретін болған. Және Құран Кәрімде мынандай сөз арабшада мынандай мағына білдіреді десе, соған өлең айтып келтіретін болған. Көрдің ба, ақын мынандай өлең айтады, ол сөздің мағынасы мынандай деп. Түсіндіңіз бе? Ол маңызды. Яғни мысалы бір сөздің, аяттың ішіндегі бір сөздің осы мағынаға келетіндігін, пайғамбарға дейін өмір сүрген бір шайырдың сөзін алып кеп, көрдің ба, мына өлеңде ол мынасы мағынаны білдіріп тұр, мұнда да осы мағынаны білдіріп тұр деп айту, байланыстыру өте қиын нәрсе. Бұл сондай қабілетті кісі болатын болған. Өте қабілетті. Абдулла ибн Аббас радиаллаху анхума өте қатты білімді болғандықтан Абу Бакр жанына өте жақын ұстаған. Жасы кішкентай болса да. Одан кейін халифалыққа келген Омар мәжілістен тастамайтын болған. Үлкен мәжілістердің барлығына бұл жүретін болған. Жасы кішкентай болса да. Себеп ғылым жасқа қарамайды.
Ғылым жасқа, бойға, денеге қарайтын нәрсе емес. Ол кезген адамда болуы мүмкін. Омар радиаллаху анху мәжіліске ылғи да қосып жүргендіктен кейбір сахабалар айтады екен, мына мен жасты баламыз бар ғой деп. Бұны неге кіргізесің сен? Біздің мәжіліске. Жасы не? Кішкентай деп. Сон бір күні мені шақырды дейді. Мен ойладым дейді, Омар тағы көрсеткісі келді ау мені деп. Сөйтіп кіргенде Насыр сүресінің тәпсірін сұрады. Насыр сүресін. Сұрады дейді, не деп ойлайсың? Білесіздер Насыр сүресін. Мағынасы не? Бисмиллахиррахманиррахим. Алла Тағаланың жәрдемімен Меккенің фатиха келген кезде сен адамдардың Алланың дініне топ-топ болып кіріп жатқандығын көресің. Сол сәтте Алланы тәсбих ет, яғни барлық кемшіліктен пәкте, мадақ айт, күнәңнің кешірілуін сұра, күмәнсіз Алла тәубелерді қабыл етуші деген. Сол менен жерде отқан сахабалар айтты дейді біреулер. Енді Алла жәрдем берсе не айту керек екен? Тәсбих, мадақ айту керек екен. Сол нәрсені түсініп отырмыз деп айтты. Біреулер өндіп жағын ашқан жоқ деп, біреулер еш пікірін білдірген жоқ. Сол Омар маған қарап айтты дейді, сен де осылай ойлайсың ба деп. Сол мен айттым, жоқ, олай ойламаймын деп. Сен не ойлайсың деп сұрады дейді. Мен айттым дейді, бұл сүре пайғамбар саллаллаху алейхи ва саламның өлімінің жақындағанын білдіріп жатыр. Себеп мағынамнандай, ей Мұхаммед, Алланың саған жәрдемі келеді. Мекке фатиха етіледі. Адамдар Алланың дініне топ-топ болып кіреді. Сен жұмысың бітті. Сен онда миссия. Сен патша емессің. Патшалығыңды жалғастырдың. Сенің міндетің пайғамбарлық. Адамдар дінді таныды, үйренді, болды. Сенің осымен нең бітті? Негізгі қызметің, міндетің, миссияң бітті. Маған осылай деген. Омар айтқан, мен де дәл секілді сен сияқты ойлаймын деген. Түсіндіңіз бе? Оны ерекше қылған сол. Омардың мәжілісіне келіп жүргендік сол. Омардың мәжілісіне қатысалатындай деңгейде болғандығы оның несі? Терең білім. Айтсе, Насыр сүресін сен оқып жүрсің ғой. Сол мағынан мен де оқып жүрмін, сіз де оқып жүрсіз. Анау да оқып жүр, сол мағынан шығара ала ма? Шығара алмайды. Сахабалар да шығара алмаған сол мәжілісте отырған. Тек сол кім шығарған? Абдулла ибн Аббас шығарған радиаллаху анхума. Және бұл кісі өте шешен болған. Және кейбір мемлекеттік қызметтер де тапсырылған. Онда не қылған? Абыроймен атқарған үлкен ғалымдарымыздың біреуі сахабалардың ішіндегі радиаллаху анхум. Хижри 57 жылы дүниеден өткен. Есігін алды босамайды екен. Біреу кіріп атады, біреу шығып атады, әдейі есігін алды не қылмайды? Босамайтын болған. Сондай ғалымдарымыздың, ғалым сахабалардың бірі. Радиаллаху анхум. Бұл қысқаша Абдулла ибн Аббас жайлы. Жалпы танып жүріңіздер. Сондай бір сахабаның болғандығын. Иә? Айжан Гүлжаннан гөрі дұрыс қой. Бір сахабаның атын біліп жүрсең, артық етпейді. Енді бұл кісі айтады. Хадистің алғашқы бөлімі бүгінгі дәрісіміз. Ей балақай, мен саған бірнеше сөз үйретемін. Қалай? Сен Алланы ихфазилла, Алланы есіңде сақта, Алла сені не қылсын? Сақтасын деген жерін талқылаймыз. Біздің ғалымдарымыз айтады. Алланы есіңде сақтау деген сөз не? Не мағынаны білдіреді? Негізгі мағына мынандай. Алла Тағала қойған, бұйырған әмірлерді, тыйған тыйымдарды, қойған шектерін, шекараларын, сенен талап еткен құқықтарын түгелдей орындап жүр. Сақтап, бұзбай ұстап жүр. Ол да сен не қылсын? Сақтасын. Мағына сондай негіз. Яғни мағына мынандай. Сен Алланың бұйырғанын істесең, тыйылғанынан тыйылсаң, Алланың сенен талап еткен ақысын берсең, қойған шекаралары бар, содан шығып кетпесең, шектеулерден шығып кетпесең, Алла сені қорғайды. Гарантия. Уәде. Түсіндіңіз ба? Сондықтан араларыңызда біреу бүйтіп айтуы мүмкін, мен жолым болмай жүр. Мен нем жүрмей жүр? Қолым жүрмей, саудам жүрмей жүр, бірнәрсе оқып бересің ба? Дұға жасап бересіз ба? Ол ондай мен болмайды ол. Ол
сол нәрсені шариғатты мықты ұстанумен болатын нәрсе. Соны мықтап ұстасаңыз, Алла сіз не істейді? Сақтайды. Уәде. Бұл Алланың уәдесі. Енді кім деген бұны орындаса, Алла Тағала қойған шектеулердің, әмірлердің, тыйымдардың бәрін түгелдей атқарды деген мағынаны білдіреді. Енді Алла Тағала не дейді? Бұның барлығы дейді. Хәзә мә туғадуун ликулли әуәбин хафиз. Бұның барлығын, жәннаттағы уәде етіп жатқан нәрсенің барлығын біз көп тәубе ететін Алланың бұйырғанын орындап, тыйылғаннан тыйылып жүрген, біздің бұйрықтарымызды сақтап жүргенге нәсіп етеміз. Бұның барлығы. Мен хошия рахмана бил ғайб. Ғайптан, ғайп пен рахманнан қорқады. Рахманды көрмеген, Алланы көрмеген, бірақ ғайптан естиді одан. Қорқады. Уаджа аби қалбин муниб. Және көп тәубе ететін жүрекпен, бас иген, мойынсынған жүрекпен келгендер. Енді мәселенің біреуі, біз не деп айтырмыз? Адам өзін өзін не қылу керек? Сақтау керек деп айтып жатырмыз. Адам өзін сақтау керек. Нені сақтау керек? Ең біріншісі, бірінші құлшылықтан бастайық. Ең үлкені қайсысы? Намаз. Алла не деген? Хафизу аля салавати вассалати лусса ва куму лиллахи қанитин. Бес уақыт намазға берік болыңдар. Әсіресе ортаңғы намазға берік болыңдар. Және Алланың алдында мойынсынған күйде тұрыңдар. Нені сақтандыр? Бес уақыт намазға берік бол. Оның ішінде ортаңғы намаз, асыр намаз. Біздің ғалымдарымыз айтады, Алла неге асыр намазын айтқан деп айтса, асыр ең қиын намаз. Уақыты жылдам шығып кетеді. Қарбалас жүріп жатқан кезде, апақ-сапақ болып қалатын кез, жұмыс қызып жатқан кез. Сондықтан Алла ерекшелеп нені айтқан? Асырды айтқан. Және Алла Тағала басқа бір аятында не істейді? Уәлләзина хум алә салатихим юхафизун. Міне олар бес уақыт намазына берік болғандар деп, оларды басқа бір аятында мадақтайды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам мынандай хадисі бар. Кім деген намазға берік болса, Алланың құзырында Алладан алған уәдесі болады. Жәннатқа кіргізеді деген. Кім деген бес уақыт намазына берік болып жүрсе, Алламен алдында не бар сияқты? Келісім шарты бар секілді. Ол келісім шарттың несі? Алла не деп айтқан? Сен бұған берік болса, мен де сені не қылам? Жәннатқа кіргіземін деген. Басқа бір хадисінен не дейді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам, кім деген бес уақыт намазға берік болса, қиямет күні оған нұр болады, дәлел болады, тозақтан құтқарушы болады. Бұл ең несі? Басы. Бес уақыт намаз. Демек, сіз, біз, мен, ол, бәріміз неге берік болуымыз керек? Бес уақыт намазға берік болуымыз керек. Ең әуелгісі. Себебі, құлдан ең әуелі сұралатын нәрсе не? Намаз. Намаз. Алла қайда деп сұралмайды, ей. Түсіндіңіз ба? Немесе басқа сұрақтар сұралмайды. На қазіргі айтып жүрген сұрақтар сұралмайды. Ақымақ болмау керек. Адам өзіне керек нәрсемен айналысу керек. Сенің көршің кәпір болып, сен оны неге кәпір деп айтпадың деп Алла сенен сұрамайды. Ақымақтан ба? Сол кәпір еді, сен оған кәпір деп айтуың керек еді деп не қылмайды? Сенен ол нәрсені сұралмайды. Сенен сұралатын нәрселер бөлек, сен содан соған дайындал. Иә? Біздің қазір жамағат нені айтады көп? Телефонды ашықпасаң да, Facebook бәріне. Анау қияметтің белгісі, мынау қияметтің белгісі. Бір жерде тал шығыпты, бір жерде су шығыпты, соның бәрі не екен? Қияметтің белгісі екен, анау екен, мынау екен, қырт шынымен миыңды ашып жібереді, сол шынымен қияметтің белгісі. Мен сен не дайындап едің соншалықты? Ал дерек сол белгісі. Сен не дайындап едің оған? Адам ондай нәрсемен айналыспау керек. Адам оған керек нәрсемен айналысу керек. Өзіне керек нәрсемен шұғылдану керек. Бос нәрсемен емес. Демек, істің басы не?
Намаз. Берік болуымыз керек болған, сақтауымыз керек болған нәрсе ол намаз. Одан кейінгісі біздің ғалымдар не деп айтады? Дәрет деп айтады. Себебі дәрет сол намаздың несі? Кілт. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Дәретке тек қана, дәретті тек қана мұмин кісі жүреді. Дәретке тек мұмин кісі ғана берік болады." Дәретке. Біз не қылмаймыз көп? Көп дәретке мән бермейміз. Бір нәрсе десең не дейді? Дәретпен ұстау шарт емес қой бұны айтады. Ешкім саған шарт деп жатқан жоқ. Ісіңнің берекесі болсын деп айтып жатыр. Айтқан сөзің не болсын? Дұрыс болсын. Себебі адам дәретті жүретін болса, көп нәрсе не қылып жүреді? Сақтанып жүреді. Себебі адам әрдайым белгілі бір күнәларды жасап жүресің. Әрбір алған дәретің соны не қылып отырады? Соның орнын жуып отырады. Орнын жуып отырады. Сондықтан дәретке не қылуымыз керек? Берік болуымыз керек. Одан кейін берік болуымыз керек болған нәрселер нелер? Ант. Ант шу, біздің ғалымдар айтқан. Алла Құран кәрімде айтады: "Ей иман келтіргендер, берген анттарыңа берік болыңдар." Себебі адамдар антты көп ішеді, бірақ оны ешкім ұстанбайды. Түсіндіңіз бе? Біздің қазақ көп не қылмайды? Қазақ 10 жылдық ант ішпейді, бірақ ант ішеді, оны орындау да не? Қиындау. Не дейсің, мысалы, Құдайдың атын "Валлахи ант етемін, балам жақсы оқып кетсе, мен не істеймін? Намаз оқып кетемін." Баласы жақсы оқып кетеді, намаз оқитын адам көрмейсің. Түсіндіңіз бе? Осы қиыншылықтан шықсақ бәрін қоямын деп айтасың, қойған түгің де жоқ. Осыдан бір осы бәледен шығып алайын, арақ ішпеймін деп ертесіне ішіп жүреді. Қайда? Уәде қайда? Уәде қайда? Уәде. Осыдан кейін осыны істесем ит болып кетейін деп айтады, бірақ жүре береді. Негізі ант деген нәрсе несі бар артында? Жауапкершілігі бар. Антыңды бұздың ба? Құранда несі бар оның? Үкімі бар. Не істейсің? Бір құл азат етесің, немесе 10 кісіні тамақтандырасың, немесе 10 кісіні киіндіресің, оған шамаң жетпесе барып 3 кісіні барып тойындырасың. 3 күн қатарынан ораза ұстайсың деген. 3 күн қатарынан не істейсің? Ораза ұстайсың. Оңай ма екен? Оңай емес. Оңай нәрсе емес. Сондықтан берік болуымыз керек болған нәрсенің біреуі не екен? Ант екен. Берік болу керек болған нәрсенің біреуі қайсысы? Абдулла ибн Масуд айтады. Риуаяты бойынша пайғамбарымыз саласам не деген екен? Алла тағыдан лайықты түрде ұялудың белгісі басты және басқа кірген нәрсенін сақтау. Сақтану. Басты сақтау және басқа кірген нәрсенін сақтау. Басқа кіретін нәрседен сақтау. Ішті сақтау, ішке кіретін нәрседен сақтау. Түсіндіңіз бе сөзін? Қазір түсіндіреміз. Басты сақтау дегеніміз не? Және оған кіретін нәрсені сақтау дегеніміз, оның ішінде құлаққа ие болу, көзге ие болу, тілге ие болу деген нәрселердің барлығы кіреді. Мынаның бәрі басты орналасып тұрған жоқ па? Басқа жерде ме? Жоқ. Осы жерде бас бәрін жинайды. Бүкіл информацияның бәрін кім жинайды? Мағлұматтың бәрін бас жинайды. Құлақ, көз, сөйлейтін тіл, бұлардың барлығы кім не қылады? Бас ұстап тұрады. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям соны айтып жатыр. Ішті сақтау керек және ішке кіретін нәрсені сақтау керек дегені, адамның ішкі жан дүниесінде Алла харам еткен нәрсеге істейім деген нәрсе болмау керек ниет. Түсіндіңіз ба? Алла харам еткен дүние бар. Жаңылыс істеуі мүмкінсің. Қателесіп істеу мүмкін, бірақ соған бекініп істеуге болмайды. Әжелеп соны барып ұрынуға болмайды. Немесе сол Алла харам еткен нәрсені қайта-қайта барып қайтпай істеуге болмайды. Ішті сақтау деп тұрған сол. Ішті сақтау деп тұрған. Сонымен қатар неге сақтау керек? Ішке кіретін тамақты да сақтау керек ішті. Себебі Алла не дейді? Адамның ақысын, жетімнің ақысын жегендер ішінде негізінде тозақ жұтып жатыр деп айтады. От жұтып жатыр, от. Түсіндіңіз ба? Әділетсіздіктің кесірінен біреу ұтып кетсе, ол қуанбай қойсын,
тозақтың бір бөлігін әкетіп баратыр үйіне, қуанбай ақ қой, жақсы нәрсе емес. Мысалы, сен не қылдың, сотты пәреледің де, ана бишәрәні неғып кеттің, сорлатып кеттің. Жетісін де ойлайсың, жоқ, жетіскен түгін жоқ. Тозақ алып баратсың үйге, тозақ. Бір бөлігін алып баратсың. Бірі бөлігін. Істейміз ғой. Қазақтың ішінде сондай әңгіме бар ма? Бар. Бар. Соты пәрелейміз, одан кейін істейміз. Ол алмаса, оған ренжейміз, неге алмайды, әлдеқандай болып деп. Ол көнбесе, оның үстіндегі біреуге шығамыз, ақыры сол бишараны көндіреміз. Зорлап жүріп. Істейміз ба? Істейміз. Сен оған қуанба. Керісінше Алла не істеп жатыр? Алла? Саған тозақтық бір нәрсені істетіп жатыр. Және сенің өзің неңмен? Өзіңнің қалауыңмен. Алла залым емес. Өзің орнып жатсың, өзің. Өзің барып алып жатсың. Демек, адам бұның барлығын не қылу керек? Сақтану керек. Түгел барлығын не қылу керек? Сақтану керек. Сонымен қатар, Алла Тағала сақтану болған, Алла Тағаланың тыйымдарының ішіне сақтануымыз керек болған нәрселердің біреуі не? Тіл мен ұятты жеріміз. Тіл мен ұятты жеріміз. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам бір хадисі бар әйгілі. Кім деген екі жағының арасына және екі бұтының арасына берік болса, сақтаса, жәннатқа кіреді деп айтқан. Немесе басқа біреу не деген, маған кепілдік берсе, мен де оған жәннатқа кіруді не қыламын деген, кепілдік етемін деген. Екеуіне не қылу керексіз? Сақтауыңыз керек. Біреуі екі жақтың ортасындағы нәрсе, екеуі екі аяқтың ортасындағы ұятты жерімізге берік болуымыз керек екен. Сол үшін Алла Тағала Құран Кәрімде еді, ей Мұхаммед, сен барып мұминдерге айт, көздерін төмен салып жүрсін, ұятты жерлерін қорғап жүрсін. Көздерін төмен түсіріп жүрсін, ұятты жерлерін неғысын, қорғасын. Себебі бүкіл күнәнің атын бәрі неден шығады? Сол екеуінен шығады. Алла Тағала ұятты жеріне және тіліне ие болғандарды не істейді? Үлкен сый күнәлеріне кешірім дайындаған айтады. Санада аят бар. وَالْحَافِذِينَ فُرُوجَهُمْ وَالْحَافِذَاتِ ұятты жерлеріне берік болған әйелдер мен еркектер. وَالذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ Алланы көп зікір ететін еркектер мен әйелдер, Алла Тағала оларға күнәлеріне кешірім дайындады және үлкен сый дайындады. Яғни не дайындады? Жәннет дайындады. Демек, ие болуымыз керек болған нәрсенің біреуі не екен? Тіл мен ұятты жеріміз. Басқа кіретін нәрседен не болу керек ол? Көз бен құлақ бар. Одан еститін не бар? Әңгіме бар. Дұрыс па? Күнде не естиміз? Неше түрлі әңгіме естиміз, одан кейін неше түрлі нәрсе естиміз? Көреміз. Алла Тағала бұның барлығын не қылған? Бір аяттың ішіне сыйғызып жүрген. Қалай? Шын мәнінде, шын мәнінде. Кімдер? Көз, құлақ, жүрек, бұлардың барлығын Алла не қылады дейді? Жауап дейді. Барлығы не істейді? Түгелдей не істейді? Түгелдей барлығы жауап береді. Біз нажақта сақтауымыз керек болған, бекініп жүруіміз керек болған нәрсені айтып жатырмыз. Ол намаз екен, дәрет екен, ол ант екен, антқа берік болуымыз керек. Одан кейін басты сақтауымыз керек, көз, құлақ, ұятты жеріміз, тіл, ішке кіретін нәрсе. Тұның барлығын түгел не істеуіміз керек? Берік болуымыз керек. Дерек бұған берік болық, маған не болады деген сұрақ бар. Дұрыс па? Алла не деп, пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам не деп атыр? Сен осыларға берік бол, Алланың есінен шығарма, Алла сені де сақтайды, не қылады дейді? Сақтайды дейді. Алла сақтайды деген сөздің мағынасы не? Маған амнандай. Кім деген осы Алланың қойған шектерін, шектеулерін, бұйырған шектеулерінен аулақ жүрсе, тыйған нәрсесінен тыйылса, бұйырған нәрсесін орындап жүрсе, Алла Тағала өз уәдесінен не қылады? Тұрады. Себебі кез келген істің сыйы соның несінен болады? Соның түрінен болады. Жақсы істесең,
сыйы жақсы болады. Жаман істесе, жазасы жаман нәрсе болады. Сол үшін Алла Тағала Құран Кәрімде не дейді? Эй, ауфу би ахди, уфи лекум. Не қылыңдар? Уфи би ахдикум. Сендер маған берген сөздеріңді тұрыңдар, мен де өзім берген сөзімді не қылайын? Тұрайын. Узкуруни азкуркум. Мен еске алыңдар, мен сендерді не қылайын? Еске алайын. Қараңыз. Сендер сөздеріңді тұрам, мен сөзімді тұрам. Сен зікір ет, сендер мен зікір еттер, мен сендерді не істейін? Зікір етейін. Яғни, бір нәрсе істеу, сен жақсылық жаса, мен де саған не жасайын? Жақсылық жасайын. Мысалы, Алла не істейді? Аллаға жәрдем берсеңдер, сендерге Алла не істейді? Жәрдем береді. Енді біздің ғалымдарымыз айтады. Алла Тағаланың құлын сақтауы екі түрлі болады. Біріншісі, дүниелік істері жайында болады. Дүниеге қатысты істерінде болады. Бірінші түрі. Кәс соны өтеміз. Яғни сен бағана жоғарыда айтқан нәрселердің бәрін орындасаң, бұлардың барлығына берік болсаң, Алла сенің дүниелік мәселелерің бәрін түгел шешіп қояды. Түгел. Дүниеге қатысты. Біріншісі. Сен дүниеге қатысты, оның ішіне не? Денеңе, бала шағаңа, әйеліңе, жұбайыңа, дүние мүлкіңе, тағы басқаларына. Алла Тағала не дейді? Алланың құлының артында, алдында жүретін, оны қорғап жүретін періштелері бар. Әрбір несінің жанында? Әрбір құлының жанында. Абдулла ибн Аббас айтады. Бұлар осы сахабамыз не дейді? Радиаллаху анху. Бұлар періштелер Алла Тағаланың әмірімен жүреді. Құлын не істеп жүреді? Қорғап жүреді. Сол үшін қазақта бір сөз бар, періштесі қақты деген. Қазақ не дейді? Періштесі қақты дейді. Бір бала неден қалады? Ажалдан қалады. Жәннә машина былай немен өтеді? Мынандай немен өтеді? Иә? Ол да не қалады? Секіріп үлгереді, әйтеуір бір нәрсе болады сол жерде. Әйтеуір анау не қалады? Аман қалады. Немесе жатаға түсіп өтіп кетеді. Сол кезде қазақ не дейді? Періштесі қақты дейді. Абдулла ибн Аббас айтады. Міне бұл сол Алланың әмірімен жүретін нелер? Періштелер. Тағдыр келген кезде бұл періштелер тағдыр келген кезде періштелер жоламайды екен. Тағдырдың жазғаны болады, айтқысы келіп тұрған. Түсіндіңіз ба? Олардың ісіне сені қорғап тұру. Бірақ тағдырға жазылған нәрсе бар. Аяғың сыну керек, мәселен. Аяғың сынады, ол іске араласпайды олар. Түсіндіңіз ба? Дереу сені не істейді? Тағдырдың жазылғаны болады. Ол іске олар не істемейді? Араласпайды. Али радиаллаху анху айтқан, әрбір адамның жанында не жүреді? Екі періште жүреді. Олар тағдырдан басқа істің бәрінен қорғап жүреді. Тағдырға қатысты істен басқа оның барлығын не істеп жүреді? Қорғап жүреді. Тағдыр келген кезде екеуі жай шетке сырыла қояды. Тағдырдың жазғаны болады оған. Муджахид айтады, атақты табиғи. Алланың әрбір құлының жанында періште жүреді. Ұйықтағанда қорғап жүреді. Ояу жүргенде қорғайды. Жыннан, адамнан әртүрлі жәндіктен қорғап жүретін несі болады? Періштелер болады. Сондықтан, құрметті жамағат, біздің дүниемізде не болмайды? Проблем болмайды. Шариғатқа берік болсаңыз, сізде дүниеңізге қатысты, яғни бала шағыңызға қатысты, дүние мүлкіңізге қатысты, өзіңіз денсаулығыңызға қатысты, тағы басқалар қатысты, ешқандай проблем болмайды. Сен мынаған берік бол, Алла өзінің уәдесіне берік болады. Екеуі не істейді? Қатар жүреді. Енді қараңыз. Ғалымдарымыздың бұлай деп айтқан екен. Кімде кім сәби күнінде, жас күнінде Алланың әлгі айтқан нәрселеріне берік болса, қартайған шағында Алла Тағала оның қуатын, барлығын түгел көзін көретін етеді, соқыр болып қалмайды олар. Әлсіз болып алжымайды олар. Барлығындай түгел сол күйінде өтеді, ештеңесі бұзылмаған күйде өтеді. Түсіндіңіз ба? Яғни сен жас күніңде осы Алланың айтқан әмірлерін орындап жүрсең түгелдей, Алла соның сыйған толықтай кеуденнен жаның шыққанша толықтай қолдануға мүмкіндік береді түгелдей. Алжымайсың, бұттан бір нәрсе ағып жатпайды, ондай нәрсе болмайды. Түсіндіңіз ба? Ондай нәрсе болмайды мүлдем. Болмайды.
біздің ғалымдарымыздың біреуі мынандай келтіреді. Бір ғалымыз болған екен, ол 100-ден асып кеткен екен. Жасы, ақылы есі дұрыс, бойы қуаты бойында. Сөйтіп орнынан атып тұрған. Сонда жаңа біреулер айтқан екен, сен жай қозғалсайшы сен. Енді бұл айтқанда сүйрегін шашылып жүрген біреусің ғой, жай қимылдасай деп айтқан кезде не деп айтқан екен? Біз жас күнімізде, бала күнімізде, жас күнімізде бұл мүшелерімізді Алланың разылығы үшін күнәлерден қорғай білдік. Қартайған шағымызда да Алла бізге оны сақтай білді деп. Түсіндіңіз бе? Біз де қорғадық, Алла да не қылды? Дәл сондай қорғады. Енді бұның дәл терісі болуы мүмкін. Біздің ғалымдарымыздың біреуі көшеде былай ақша сұрап жүрген адамды көрген екен. Сонда әлгі ғалымыз айтқан екен, мына бишара жас күнде Алланың дініне, шариғатына берік болмаған адам. Алла да оны қартайған шағында зая етті бүкіл еңбегін. Түсіндіңіз ба? Яғни, сен жастық шағында қандай болсаң, қартайған шағында жазасы сондай болады. Яки сыйы. Жастық шағында қандай болсаң, қартайған шағында да дәл сондай боласың. Жастық шағында жаман болғасын, сенен жақсы шал шығады деп ойлайсың, шықпайды сенен жақсы шал. Қайдан шығады? Темекі шегіп, арақ ішіп жүрген, қуып жүрген біреусің. Қартайғанда сенен бір супер шығады деп ойлайсың, шықпайды сенен, ақыл айтатын шал шықпайды. Қайда барсаң, онда бар. Жас кезінен дұрыс болған адам, қартайғанда дұрыс адам шығады. Сол үшін қазір біздің шалдардың арасында отырсаң, дұрыс әңгіме естімейсің. Кезінде біз 75-ші жылы ішіп жүргенде деп айтады. Қызық па? Оны айтатын әңгімесі түрі сол. Одан артық оларды іздемей ақ қой, жоқ ода. Ол саған бір хикмет, даналық айтады деп отырсың ба, бір уақиға айтады деп отырсың ба, сен ғибрат алатын. Айта алмайды, жоқ себебі, жоқ. Жоқ болған нәрсені қайдан айтады ол? Жоқ. Бар болса айтады ғой. Бар болса не істейді? Айтады. Себебі адам білген нәрсесін айтады, я өтірік айтады, екеуін біреу. Екі ақ вариант бар, я білген нәрсесін айтады, я өтірік айтады. Өтірік не істейді? Ашылық қолады. Тыңдап отырған айтасын, сәл құрастырып айтсай деп айтасын, емі осы бай кішкен сәл. Құлаққа кіретін деп айтсайды. Дұрыс па? Дұрыс. Сол үшін, жас күніңде қалай болсаң, қартайған шағында солай боласын. Алланың шариғатына берік болсаң, Алла да саған бүкіл денсаулығыңның мүмкіндік береді пайдалану. Жоқ, сен харам нәрселерге жұмсап батып жүрсең, саған не ап жақсылық бере қойсын не саған? Не үшін? Ненің құрметіне? Саған ондай нәрсе нәсіп ете қойсын? Етпейді. Сондықтан адам не қылу керек? Берік болу керек бағана айтылған нәрселердің барлығы. Бұл енді сіздің өзіңізге қатысты нәрсе. Өз денсаулығыңызға қатысты нәрсе. Енді біздің ғалымдарымыз айтады. Адам жақсы болса, оның жақсылығы оның ұрпақтарына да өтеді. Адам жақсы болса, оның жақсылығы неге де өтеді? Ұрпақтарына да өтеді. Себебі Муса алейхиссалам мен Хызыр алейхиссаламның әңгімесін білесіңдер ме? Құранда айтады, Кәф сүресінде. Муса мен кім? Хызыр. Муса мен Хызыр Мұсаға риуайет бойынша не сұралған? Сенен артық әлемде білетін адам бар ма деген? Жоқ деген. Менен артық білетін адам жоқ деген. Содан Алла Хызырға бар деген. Біздің осында бір құлымыз бар, сенен көп біледі, соған бар. Сөйтіп Құранда Кәф сүресінде айтылады. Сол Кәф сүресінде Хызырдың соңынан ереді. Жәннәт кеп Мұса не дейді? Алланың саған үйреткенін маған үйрету шартымен сенің соңғы ілессең боламайды. Қандай сөз? Алланың саған үйреткенін маған үйрету шартымен сенің соңынан ерсең боламын. Ол не дейді? Сен мен жаныма не қаламайсың? Шыдай алмайсың. Е, жоқ, мен не қалам? Иншалла сабыр етушілерден көресің мені деп. Сөйтіп артынан ереді. Ол жолда тап тиіштірген бір кемені тесейді. Одан бір баланы өлтіреді. Одан кейін барып
бір дуалды жөндейді, барып қирап тұрған дуал. Сол дуалды жөндеген кезде айтады, мен бұл дуалды жөндеп жатырмын дейді, себебі әке-шешесі жақсы адамдар еді. Неге жөндейсің деген кезде еді? Бұның әке-шешесі жақсы адам еді, бұл бір жетімнің несі. Егі бұның астына тағылған бір не бі? Қазына бар, бұлардың әке-шешесі жақсы еді, сондықтан мен бұл дуалды не істеп жатырмын? Жөндеп жатырмын. Ғалымдарымыз осыны айтып жатыр. Сен жақсы болсаң, сен дұрыс мұсылман болсаң, шариғатқа берік болсаң, сол сенің жақсылығың бала шағаңа өтеді. Көрдің ба, Алла қызырды жіберіп атыр, ананы жөндеу үшін. Не үшін? Әке-шешесі дұрыс адам болғандықтан. Түсінікті? Балама жақсылық қайдан келеді деп ойлама, сен жақсы болсаң, садан келеді. Балаң түр әдемі болған үшін келмейді. Немесе басқаша болғандық үшін емес, сенің дұрыс болғандығың үшін келеді. Омар ибн Абдул-Азиз деген болған, рахимахулла білесіздер, радиаллаху анху, атақты халифалардың біреуі. Ол айтады, қандай да бір мұмин құл Алланың шариғатына берік болып өтсе, оның пайдасы оның ұрпағын өтеді, оның ұрпағының ұрпағын өтеді. Өзі жақсы болады, ұрпақ одан келесі нәсіліне болады, жақсы болады. Қазақты әлі күнге дейін ұстап жүрген нәрсе сол, ата-бабамыз дұрыс болған ей. Түсіндіңіз ба? Дұрыс болмаса қуып жүретін ек. Сен не, басқа біреуден артықсың ба? Артықша туған жерің бермейді. Артықша жаратылған жерің бермейді. Солардың дұғасының арқасында, солардың дұрыс адам болған арқасында осы күнге дейін жеттік. Бұдан кейін сен мұны арғай жалғастыру керексің. Сенің міндетің. Осы күнге дейін келдік. Бұдан кейінгі міндет сенде, менде, ода. Ары қарай не істеу керек бұны? Ары қарай жалғастыру керек. Ибн Мундакир деген ғалымымыз айтады. Алла Тағала тақуа құлдың себебімен баласын, баласының баласын сол маңайда тұратын адамдардың барлығын не істейді? Сақтайды деп айтқан екен. Қорғайды Алла. Бір ғана. Адамның несінен? Өмірінен. Мына Алматыда мына жерде жақсы адамдар бар айтсақ қиямет болып кетеді мына жерде. Ондай да жердің керегі жоқ Аллаға. Жақсы адам болмаған жерде. Түсіндіңіз бе? Керек жоқ. Кімге керек? Жақсы адам болмаған жер. Сен өзің шыдамайсың жақсы адам болмаған жерде. Өзің жақсы болсаң. Сондықтан. Бұл адамның есіне не қалады? Ұрпағына не қалады екен? Әсер етеді екен. Енді нәрсе бар. Бұл өзіңе қатысын өттік. Балашаға қатысын өттік. Енді дүние мүлкіңе қатысты. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір риуаят бар. Бір әйел мұсылмандардың жорығына, мұсылман бір жорыққа не қылған екен? Жорыққа кетіп бара жатқан әскерге қосылған екен. Мен де барайын, тамақ істеп беремін сізге, үйтем бүйтем әйтеу. Қосылған сол жорыққа. Содан үйінде не қалдырған дейді? 12 ешкі бір ұршығын қалдырған. Ұршық. Сөйтіп соларға кеткен. Қайтып келсе, бір ешкі мен не жоқ? Ұршық жоқ. Содан әлгі әйел айтқан екен дейді, ей Раббым, сен айтқан жоқ бедің, кім менің жолыма шықса, мен оның барлығын сақтаймын деген. Оның дүние мүлкін, артында қалған нәрсесін, дұғада солай ғой, сапарға шыққан кісіні деп айтады, ей Алла, сен не қыл? Сен менің үйде қалдырып бара жатқан адамыз, несің, халифамсың. Я халифа деген сөздің мағынасы, сен не қыл бара жатқан адамсың? Менің артта қалдырып бара жатқаныма жауаптысың сен. Мен сен үшін кетіп баратым. Сен мыналарға не қыл? Сақта сен мыналарды. Мен сен үшін кетіп барамын. Мен солай шыққан адам. Мен сенен сол әлге ұршығыммен ешкімді сұраймын деген. Сен өйдеткен жоқсың ба? Мен де сенің өйдеген сеніп не қылдым? Шықтым. Сөйтіп әлгі әйел көп дұға еткен еді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам таңертең тұрған кезде ешкісін де ұршығын да тапқан дейді. Түсіндіңіз ба? Алла өзінің уәдесінде тұрады. Сақтайды. Сен басты не бол? Сен берік болсаң, ол өзінің уәдесіне не қылады? Берік болады.
біздің ғалымдарымыз былай деп айтады. Кім деген Алладан қорықса, ол өзін өзі қорғайды. Ал кім деген тақуалығын жоғалтса, өзін де жоғалтады. Алла оған мұқтаж емес. Алла оған не емес? Мұқтаж емес. Енді басқа саған зарар тиетін нәрселерден Алла сені қорғауы мүмкін бе? Сен оның шариғатына берік болсаң. Жоқ, сен оны байқай бермейсің ғой. Ол тағдырда болып отқан нәрсе болып жатыр ма? Жоқ, басқа нәрсе болып жатыр ма? Сен бұны не істей алмайсың? Айыра алмайсың ғой сен бұны. Айыра алмайтында нығмет негізінде. Айыра алмаудың өзіне нығмет. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның бір сахабасының біреуі жолда көлігі сынған, сөйтіп жаяу жүрген. Сөйтіп алыстан бір арыстанды көрген. Арыстан. Арыстан алдына түсіп жол көрсетіп отырған дейді. Кейін бір белгілі бір жерге жеткен соң бұрылып қарап кейін қарай кеткен дейді. Түсіндіңіз ба? Арыстан не істеу керек? Жеу керек. Алла оны не істеген? Ананың жолын көрсететіндей еткен. Негізгі несіне? Жоқ. Біздің кейбір ғалымдарымызды неге тастаған? Арыстандардың ортасында. Ондай ғалымдарымыз да бар. Оларды арыстандарды естімеген, аш арыстандарды ортасы тастайтын болған. Олар оған тимеген. Ондайлар да бар. Ондай ғалымдарымыз да бар. Кәдімгі ненің ортасы аман есен шыққандар да бар. Түсінікті. Басты мақсат не? Басты мақсат адамның өзінің дініне берік болу. Әлгі Алла тағала айтқан нәрселердің барлығын орындап жүрсең, сенен не болады? Сақтайды. Енді мынандай нәрсе, ісің жүріп тұрып жүрмей қалса не істеу керек? Біздің ғалымдарымыз айтады екен, Аллаға қарсы күнәһарлық жасасам, білем, сол нәрсе менің қызметшімнің не астыма мініп келе жатқан көлігімнен байқалады деп. Түсіндіңіз ба? Яғни күнделікті айтқанынан шықпай жүретін адам саған басқаша сөйлейді бір түрлі. Немесе күнде мініп жүрген көлігің саған мінез көрсетеді. Демек бұл жерде бір не бар? Бұл жерде бір шикілік бар. Түсіндіңіз ба? Адам күнәні содан сөйлеу керек. Мысалы, саудан жүріп тұр, бір күні жүрмей қалды. Айтпау керек, налог көбейіп кетті емес. Немесе адамдар алмайды бұны деп ойламау керек. Мен бір жерден бір нәрсе түсіндірдім. Әйеліңіз оқыс мінез көрсетіп отырса, айтыңыз, ай, бір нәрсе болды ау осы. Бір нәрсе бір жерде кетті. Бір нәрсе бүлдірдім. Және бүлдірген нәрсені өзіңнен іздеу керексің. Сол үшін Сүлеймен не қылған дейді? Құранда Алла айтады. Сүлеймен не қылды дейді? Жыннан, адамзаттан, құстан болған әскерімен бірге сап-сап болып келе жатты дейді. Сөйтіп құмырсқалардың сайына келді. Сол кезде бір құмырсқа тұрып не қылды? Айқайлады дейді, ей құмырсқалар, ұяларыңа, үйлеріңе кіріңдер. Сүлеймен және оның әскері байқамай сендерді басып кетпесін. Соның дауыс сөзін естіп Сүлеймен күлді дейді. Алла айтып жатыр. Дауысын естіп не істеді? Күлді және былай деп айтады. Ей Раббым, маған әкеме берген нығметтерге шүкіршілік етуімді нәсіп ет. Сен разы болатын іс жасауымды нәсіп ет. Және өз рахымымен мені салих құлдардың қатарына қос дейді. Дұға айтады. Сөйтіп не деп айтады? Құсты іздет дейді. Хутут деген құсты іздет дейді. Хутут. Көкек сияқты бір кішкентай құс. Содан кейін айтты дейді, маған не болған? Хутутты көрмей тұрмын ғой деп айтқан дейді. Мен хутутты көрмей тұрмын ғой. Біздің ғалымдарымыз айтады. Сүлеймен не айтып жатыр? Маған не болған? Мен хутутты көрмей тұрмын ғой дейді. Яғни Сүлеймен хутутты көру керек болған, ол көремдің гарантия. Ол нәрсені былай ойлады, менде бір кемшілік жасап қойдым ба, көрінбей жатыр. Себебі Алла оның барлығын менің қызметіме беріп қойған. Бір жерде қателік кетті.
мен ананы не қыла алмай жатырмын? Көре алмай жатырмын. Адам, демек, не істеу керек? Білу керек. Білу керек. Күнделікті бәрі болып атқан нәрсе, кенеттен болмай қалса, кемшілікті адам күнә істедің бе, не істедің деп, өзіне есепке бір тартып алу керек. Қай жерден кетті? Әйтеуір бір жерден нәрсе кетті, шикілік бір жерде болды. Адам бұны не істеу керек? Өзін-өзі есепке тарта білу керек. Сенің дүниедегі арман тілегің не? Мұсылман болып дүниеден өту. Дұрыс па? Алланың разылығын алу деген қиындау нәрсе. Мұсылман болып дүниеден өту. Мұсылман болып дүниеден өту. Мұсылманның одан кейін қалдыратын ең үлкен нәрсесі не? Салиха болып. Болды да, сол туралы айтып отырмыз. Ал егер сен мынандай нәрсе жоқ, әрине бір жаманнан не туу мүмкін? Жақсы туу мүмкін. Қазақ айтады, жаманнан жақсы туады, адам айтса нанғысыз дейді. Бірақ қазақ неге жүреді? Айтып жүреді, мүмкін емес, сен сәл нелеусің. Сырымның әкесі жай қойшы болған. Шешесі өте шешен кісі болған. Сырымның әкесі дат. Қарапайым қойшы болған. Соны сұрайды екен, кімнің баласысың деп, даттың баласымын дейді. Қой даттың сендей баласы бар ма? Адамдар соншалықты үйреніп кеткен, қара. Адамдар соншалықты үйреніп кеткен, жақсыдан жақсы туады, көрдіңіз бе? Ол жол не болып кеткен? Қағида болып кеткен. Түсіндіңіз бе? Не қыламайды? Ақылына сиғыза алмайды. Ақылына сиғыза алмайды. Жаман бала туу не емес? Мүмкін емес. Мүмкін емес. Мысалы, сол үшін пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның несінде ата бабасы не болмаған? Жаман адам болмаған. Тек түгелдей таза. Мына жақта түгелдей, шешесі жағынан да, әкесі жағынан да түгел не болған? Таза болған адамдар. Солай болатын нәрсе. Таза болу керек. Әрине, әркім күнәсін өзі тартады. Байтатқан нәрсеміз, сен жақсы болсаң, бұның ұрпағын өтеді деп атырмыз. Ұрпағындағы жақсы болады. Одан кейінгісі не болады? Жақсы болады. Умар ибн Абдул-Азиздің сөзі бойынша солай. Сұрақтарыңыздар ма шүрге дейін? Дүниесін сақтайды дегеніміз. Біріншісі, адам денсаулығына қатысты, екінші ұрпағына үшіншісі, дүниесіне қатысты, үшіншісі. Соңғысы, жаман, дүниелік саған зарар тиетін нәрседен қорғайды. Көзіңе көрінетін. Оны көрінетіні бар? Көрінбейтін бар. Бұл біз айтып отқан нәрсенің сен Алланың шариғатына берік болсаң, саған беретін бірінші несі? Беретін нығметі, бірінші нығметі. Екінші беретін нығметі, өткен келесі сабақта айтамыз ғой деймін. Ау, бұны айтсақ та миларыңыз ашып кетер, бүгінге осы жетеді. Келесі жолға да бір нәрсе қалсын. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين اللهم